Ал Ақтауда биыл да қуаңшылық болатын түрі бар. Көктем шыққалы жауын шашын аз түскен. Жер құрғап барады. Сондықтан бүгін Каспий жағалауында 2000-нан астам адам тасаттық намазын оқыды. Таң сәріден көпшілік 15-ші ықшам аудандағы жағажайда бас қосып, Тәңірден жаңбыр тіледі. Шараға Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының өкілі де қатысты. Айта кетейік, былтыр Маңғыстауда қуаңшылықтан 1000-нан астам мал қырылып қалған еді. Алладан жауын тілесек, берекелі жауын жаса, жеріміз берекеттеніп, нуға бөленсе, төртілік малымыздың жалпатылғында күйі ғой. Бүгін таңда біздің халқымызға бірлік ауадай қажет. Бірлік бар жерде тірлік бар дейді. Сол септенен біз ұдайы мешіттерімізде келген жамағаттың барлығын осы елдің бірлігіне, елдің ынтымағына ұдайы үйтіп отырамыз.